Мына жерде мына кілттің замок зажигание. Кілтті шығару үшін шығара алмадық. Мынаны нөлге қойдық, интернеттен қарап, онымен ештеңе шықпады. Сондықтан анан қарап тұрсақ, мына жерде бар. Не бар екен? Басылатын. В общем, нәрсе. Білмеймін не екен. Соны баспаса шықпайды екен. Бірдеңемен басып, сосын жайлап бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп шығарып алады екен. Опа, деп қоясың. Ана Мынау көрсетші, мынау ар жақ. Язычок болар деп ойлағам. Нені көрсетемін? Жоқ, соған басатынды көрсетші. Мынау. Так, осылай шығарып алып, сосын мына жерлерде сынған жерлерін полностью шығарып бәрі етпесе, мынау бар, мынау бар, мынау бар. Сосын мынарда подшипникті қарап жүру керек та. Мынау мынарда 13-тік гайка болт мынараға тиіп, рульді бұрылғанына кедергі жасап тұр екен, в общем. Солай, жақсы, істеріңізге сәттілік. Рахмет.